Қайырлы ақшамлар, эфирден нәтиже программасы бүгін январның 29-ы студияда сіздермен мен Шевкет Аматуллаев сәлемлайым. Қырым бірдемлігі Русия махсус қызметлерінің незареті алтында болуына, судактаки топлашуларына ОМОН, ФСБ, полиция ве Русия гвардиясының 50-ден зияде хадима келді. Олар силя қыдырғанлар, инсанларының есе паспорт мәліматларына язып алдылар. Тапсилятлы жәлефқамызда тариф етілі. Қырым бірдемлігінің іштіракчілері судақта топлаша. Ерлі меджлис рейсі Эльвера Метов, сесі мобюслерінің танышы ве сой соплары, миллиарикет фарлері ве адвокатлар келді. Топлашу енді-енді башлағанда пенчерелерден ұқу құруйчылар көрінді. Селялы ұқу құруйчылар көпеклернен бинаға кірді. Мы имеем право у вас узнать, с какой целью собрались. Поэтому вы оружие ищете или вы... И в данный момент на дежурную часть, прошу сообщения. Ұғу құрайджылар бенада чоқ инсан бар. Бұрысының чантасында селя олмасы мүмкін. Деп айталар. Қырым бірдемлігі эминке, Русия ұғу құрайджылары қырым татарларға қаршы әрекеті де. Бөле же инсанларына қорқыза жақылалар. Мы предоставляем документы, они проверяют. Может быть, будут говорить, вы не видели, нет, не видели, все не видели. Есть второй вариант, как они нам говорят, это они нам говорят, что всех могут погрузить в автозаки, и не знаю, во что там еще, и вывести отсюда, скажем, какой-то, не знаю, ДОВД или куда еще. Қырым бірдемлігі топлашуының іштіракчілері қала, Русия полициясының хадимлері весіқаларына бақа, бұтыл мәліматларына язып ала, базаларының фотосуретіна чихара. Мы не даем никаких показаний. Почему? Потому что, пользуясь 51 статьей Российской Конституции Российской Федерации, да, мы предоставляем паспорта, но не даем никаких комментариев. Чувствую, не ощущаем никакой вины за собой. Почему? Потому что мы просто пришли обсудить, что с моим отцом было в СИЗО в это время. Женщина полицейская, да, с полицией, да, подошла, спрашивает, у меня информацию, я говорю, я имею право молчать, я не хочу с вами разговаривать. И в то же время она говорит, я составлю на вас протокол. И как удивительно, составляя протокол, она спрашивает у меня адрес моего местонахождения здесь, в Судаке. Поэтому это парадокс. Адвокатлар дейке, қырым бірдемлігі топлашуының іштіракчілері қанунға зыт бір шей. Япмада. Если вы обратите внимание, здесь очень много женщин, стариков, женщины с детьми. Поэтому я думаю, что нормальный человек сюда бы не пришел с оружием, с гранатами, со взрывчатками. Поэтому все эти подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Мили меджлис, ижгальчилер тузген жедвелер сасында инсанларны полицияға чагара балилер деп тахминете. Қырым татар фарлерына кене қорқызмаға тұрышалар. Милетімізі қорқытмақ ве ондан милетімізі кенді араларында парчаламақ, суытмақ ве Қырымдан чықмақ бұле тұрышалар олар. Милетімізің намысыны сақламақ ве милетімізің бірлігіні да чоқ зиядерліктірмек үншін, үште орада бұл әм жәселетлігіні, әм қараманлығыны көстерділер. Бұл себептен чоқ сағы олсынлар. Русия ұқу құрайжыларының мақсус тетбірлері 4 саат сұрды. Ақшам ұсты инсанларына евлеріне еберділер. Қырым бірдемлігінің 2 еллық фаалиетінде мақсус қызметлерінің векелері топлашуларына ілк сефер сұрып кірем. Сәсі мобюслерінің туғанлары қорқмайып, иллері деде топлашы жағына ишандыралар. Невбеттегі топлашуының ері дабелі дегіл. Эльвина Сидбулаева, Виктория Блязова, Олег Трахимович, Заман, АТР. Герай Хуламетов азат етілді. Біркішілік наразылықларының іштіракчісі 10 күн девамында Қарасу базарының изоляторында тұтылды. Азат етілгені мұнасибетінен яқынлары ескі қырымның жәмесінде дуа кечірді. Сонра еркесіна пілявнен сыйладылар. 10 күнден соң азатлыққа чықты. Октябрьнің 14-ті біркішілік пикетлерде іштірак еткен жемаат ербабыны Қарасу базар шайырының СИЗОсы янында сөйлері қаршылай. В целом состояние и настроение его, альхамдулиллях, хорошее, он не сломлен.
Физически никакие управы по отношению к нему никаких не было. Эвдия Герайны омир аркадашы вияж баллары бекледы. О эркезге тешекулерны бальдаре. Герай Яхалановны синавки бы хабул этты, деп бальдаре. Мы должны все помнить о том, что это жизнь как испытание от Аллаха, и важно, как мы это испытание пройдем. Должны на него уповать, дуа читать, друг друга поддерживать. Азат Этельген Мунасибетынен ескі хорымнын жәмесінде дува оқылды. Дувадан сон эркезны пловнен селядылар. Пусть эти испытания будут поводом, чтобы повысить наш иман, иншаллах, и всегда воздавать хвалу Всевышнему. Герайға қол тұтмақ үшін жемаат файлеры келді. Олардың арасында Мустафа Сейдалиев. О, бір кішілік акция іштіракчілерінің махкеме отырушыларында қоршалайды вазифені бежерді. Суды и все инстанции, которые проходили, были незаконны и ссылались на какие-то лжедоказательства со стороны правоохранительных органов, что в свою очередь повлекло за собой это арест нашего брата Герая. Герая это не сломило, и весь народ, всему народу это показало, что в очередной раз правоохранительные органы пытаются всячески напугать наш народ, всячески закрыть рты. Герай Куламетов 18 январь сабасы яхаланды. О күні селялы инсанлар эски қырым сакинын эвіне тентувнен келділер. Бетлері қапалы олған инсанлар эв азбарыны сарып алдылар. Эв сакинлерінің джеп телефоны ве компьютерлеріні алып ташладылар. Герай Куламетов ичтимай ағыларда экстремист малюматларыны паляшқанында хабатланды. Шыкүні ижғалжы махкеме оны 10 күнге незарет алтына алған еді. Риана Алиева, Рамиль Яникеев, Заман, АТР. Букуна учил Эвельсей Жгальджилер Ахтемчиго узна Якалаган Эду. Он екбин, он дюртин эсэй, гармалте февраль куны кутливи халабалықлар тешкелячысы деп қаба атлады. О вақыт ондан 10 бинден зияде Қырым татары ве Украина тарафдары олған Қырым парламенті огыне чықып Украина территориал бутынлігіне қол тұтов митингіні кечірді. Ахтемчиго узнан Якалановынен Жгальджилер 26 февраль давасыны башлатты. Бу дава иштаракчилерінің тағдира аққанда мұхбермыз Эльвина Сейдбулаева тапсилят лыжи. Здесь есть коренной народ, и мы не позволим нарушать целостность Украины. Секс, елапис, джезасы, более укомный, жальчилер махимясы, ахтемчи госра Украина топраха бутыргене қол тұтуф митингде иштырак әткені үчін чықарды. Оны қалабылықларының тешкілячысы деп адландырдылар. Межес рейсының муавины хатырлағанына көре, оны Киевден Қырымға қайтқан сон яқалаханлар. ФСБ елбашыларындан бірі оны субетке дәвет еткен. Шуваққыт одаға селялы инсанларын кірген. Башына чувал кейдіріп, сабық Украина тілікесізде қызметі бинасының мағазына түшінгенлер. Анда халқа қайын чықса, азатлық теклиф еткенлер. Начальник особого отдела следственного, это Булат Азизов, предъявив мне предварительное обвинение, я сказал, каковы дальше ваши действия. Он сказал, что это от меня зависит. Признаю и свою роль, и там же указывались еще и Чубаров, и значит, Меджлис в целом, что я еще, если дам соответствующие показания, то вполне возможно, я поеду домой. Я тогда сказал, ну хорошо, посмотрим, что у вас с этого, что вы с этого слепите. Более 26 февраль давасы пейда олды, қабатлав 7 инсанға чығарылды. Олардан үшу енді махкем етілді, шартлы жаза берілді. 5 инсанға несбеттен махкеме да девам еті. Мустафа Дегерменчев Али Асанов аман-аман 2 ел девамында әписте тұтылды. Махкеме қарарыны Евде Эскендер Кантемиров, Арсен Юнусов, Эскендер Мирвалиев беклей. Ақтемчі ғоз қатырлағанына көре Мустафа Дегерменчев Али Асановнен махкемеде таныш олды. Они в суде заявили о том, на вопрос, какое-либо давление на вас оказывалось, они заявили и рассказали тот, в общем-то, беспрецедентный случай, когда муфти лично требовал в присутствии следователя подписать признательные показания с оговором Ахтема Чигоза, и получить таким способом свободу.
И при так, с такими словами, чего все равно будет сидеть, вы хотя бы себя спасите. И они сказали нет. Нет, и на суде вот это, когда они рассказали, ну, ну, это еще больше потом придает сил. Кечкенсене жальчилер Али Асанове Мустафа Дегерменчина Эва песіне еберді. Мустафаның анасы Алия ханым айтханына күре, и жальчилер оларыны тынш қалдырмай. Махкемелер девам еті. Автода бірнқашкер яхмежетке судақтан қатнамаға мечбурлар. Мне, конечно, чуть-чуть спокойнее, потому что я знаю, что вот он находится рядом, я могу его покормить. Он спит, я иногда даже не верю, могу зайти, посмотреть на него, да, это не сон. Вот, но, а проблема, она не закончена. Как они начинали нас, как говорится, ко всему этому, ну, обвинять в этом во всем нас, так они до сих пор и обвиняют, хотя на руках у них нет никаких доказательств. Шамда Әле башы бекерді керменшеді әпісті бұлына, оны ұйдырылған вече қашқа давасы бойынша яқаладылар. Алия ханым айтқанына көре, қайнақларын қарам татарларына тербірлештірі. Я разрываюсь, потому что суды и у сына, и у него, это передачки в СИЗО, это как бы, ну, тяжело. Но я знаю, что чем больше нам посылают испытаний, тем больше мы можем это выдержать. То есть Аллах никогда не пошлет тех испытаний, которые мы не преодолели. 26 февраль давасында 200-ден зәді инсаны соңғындан кешірділер. Ләкін олардан кімсе дава іштіракшілері күтлеве қалабылықыларда іштірак әткеніні көрмеген. Шымды 26 февраль давасында Ақтемчі ғозға незбеттен чықарылған ұқымны де қошқанлар. Имайджилер айтқанына көре дава бақылмасыны созмаға істейлер. Мы изначально думали, что все ждут приговора в отношении Ахтемова, и после этого уже быстрее пойдет дело рассмотрения. Однако уже приговор есть, вступивший в законную силу. Его также приобщили к материалам данного уголовного дела. Но также все не спеша, потихонечку идет. Эсас Украинада тешкелетілген Қырым прокуратурасында айтқанына көре, жалжилерінің қады ве прокурорлары әрекетлерінен қиымет кесе чүйеклер. Шекленувлерінің бір қысмы азырланған ве сесілендірілген. Прокуратурою на данный момент установлено понад 20 осіб, які приймали незаконні процесуальні рішення відносно Ахтема Чигоза. Серед них також є 16 осіб, які вже Генеральною прокуратурою повідомлено їм про підозру у вчиненні державної зради, та вони оголошені у розшук. Окрім цього, прокуратурою Автономної Республіки Крим до суду скеровано два обвинувальних акти відносно колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, які також були свідками у справі Чигоза, і також виступали два лисосвідчені у суді. Ахтем Чигоз әпісті аман-аман учил тұтылды. Ахтем Чигоз әпісті аман-аман учил тұтылды. Халқара басқы Түркия ве Русия президентлері арасында олған анашмалар нетижесінде оны әпістен азат еттілер. Шымды о эсас Украинада бұлынып хатырлай, базы инсанларын қабатыны таныды, дегерлері башқа инсанларға теслим етті. Ахтем Чигоз айтқанына көре, қырым татар халқыны Русия жалінден құртармақ үшін күрешіні девам етечек. Эльвина Сидбулаева, Никита Проскурин, Виолек Трахимович, Заман АТР. Крымда мемори апыс джезаларынан башланғыч куны. Руси кечкенсене январынан 26-сында Руси оқу қору жылары Сиран Салиевнан евіне келіп, оны яқалаған еді. Сонра оны қорчаламаға кеткен адвокат Эмиль Курбединов да тұтылды. Оқынден башлап, ешғалжылер қарымтатарларға қаршы басқыны да бір ұсылына қолана мемори апыс джезалары беріле. Ал азырда Сиран Салиев сөзде терроризм давасы чершевесінде апысте болуна. Омыр арқадашы қарымтатарларға видео бастасы. Я верю, что репрессии в отношении нашего маленького, но очень сильного народа прекратятся в скором времени. Ибо крымские татары-мусульмане не устанут говорить правду, не устанут защищать друг друга и не смогут молчать, видя ложь и ущемление в отношении своего народа.
Херсон мәхкемесі Петр Михальчевскийге Сыңғырланов ұсылыны дені штырмеді. Январынан 8-інде Херсон мәхкемесі оны 30 күнге апске алмақ қарарына шығарды. Январынан 5-інде есе Украина телекесілік қызметінің қадимлері Евінде Тинтов кечірген еді. Евінде рус паспорты, Назир Шиадет намесі бе дегер весеқаларына таптылар. Оны ешғалден сон, сағлық Назир олып Чалышханы үшін Девлет Хайнлегінде қабатлайлар. Мы шокованы. Бу Киевдегі сити доктор клиникасында чалышқан хадимлер, андайки айдева мында хырымдаки келген хайын идареткеніне сеслене. Петр Михальчевский баш екім олған. 2014 сене сыйсе ижгалжелерінің акимиетінде сағлық назиры олып чалышты. Клиникада айтқанларына Корея елбашчыларының кечмыша ақында еч бір шей білме екенлер. Мы его по рекомендации пригласили на посаду сюда из клиники Борис. По-перше, он там работал 2 года, и мы знали, что он очень классный специалист. Мы таким чином, в принципе, обмануті, как и вся держава. И мы сегодня взяли юриста, который, в принципе, розглядає цю справу. Ижгалжелерінің акимиетінде Михальчевский 3 ай девамында чалышты. Оны келген гуманитар ярдымыны сатқанында қабатлап, іштен кетмеге чағырдылар. 2014 сенесі июнь айында о ариза язып, іштен бошады. Я вам, Петр Семенович, предлагаю написать заявление по собственному желанию. Вам, я говорю, заместителям двоим, и еще раз говорю, главным врачам всех симферопольских больниц, если у вас есть совесть. 2015 сенесі август айында Михальчевский эсас Украинаға көчкен. Хирург оларақ Борис клиникасында чалышып башлады. Анда онен бағлы изат бермелер. Не будем комментировать этот факт. 2 жыл девамында Михальчевский Украинаның чешет шерлеріне вечетелге қатнайды. О, Киевдегі квартирасында яшай екен. Шымды, анда омыр арқадашы яшай. Лафетмеге істемей. Тетя, можно с вами поспілкуватися? Кешкен сене октябрь айында о ички ишлер назирлигинде махкум этилмегенинен багылы весика алган. Уку корчалайчылар айтканына коре Михальчевскийге низбетен дава та 2016 сенеси июль айында ачылган. Девлет хайнлигинде кабатлавны исе оңай январнын башында бердилер. Мы уважаем, что особо своими деями сприяла укреплению оккупационного режима на півострові, зокрема в тій галузі, в якій вона займала саму високу ключову посаду. Январның 5-інде Украина телекесілік қызметінің хадимлері оның Киевдегі квартирасында тінтуф кечірді. Анда Русия паспорты весағлық назиры Шадет намесіні тұтып алдылар. Январның 8-інде Херсонның шер мақкемесі оны 30 күнге апыске алды. Оны 15 жылға қадар азатлықтан марум ете білелер. Михальчевский қабатыны танымай. Невбетекі мақкеме топлашуы февральның 5-інде өткерлежек. Риана Алиева, Виталий Попов, Заман, АТР. Евсаневи Дженкның 100 жылығы Украинада Крутый станциясы жеварында олған тарихи урушына аңалар. О вақыт Киевден кеткен учи студент 6000 большевикке қаршылық костерді. Украина президенті Петро Порошенко айтқанына көре, қараманлықның 100 жылығыны, қараманларының 100 жылығы аққында шымды несіл мисал олмақ керек. Чүнке шымды де Украина тежауыз мемлекетіне қаршылық костермекте. Сота річниця Крут, в яку ми з вами зібралися, дуже знаменний день для кожного українця, для кожного патріота, а особливо для людей, які пов'язали своє життя зі Збройними силами України. Бій під Крутами – одна із численних битв в одвічному хрестовому поході Росії проти України. Русияда бір сыра наразылықлар олып кетті. Бенглерінен инсанлар сайлаушыларының наразылық акциясына шықты. Олар Русиялеріні президент сайлауларына бармамаға чағыралар. Сайлаулар мартының 18-інде өткерілежек. Бұқына 4 жыл әвелсі Русия қырымны өз еркенінде қошқан еді. Акциялар насыл кетшкенін Невбеті Келефамызда көре білесіңіз. Сайлаушыларының наразылығы бұл Алексей Навальныйге Русия президенті сайлауларында іштирак етмеге ясақ етілгеніне қаршы акциядыр. Наразылық кечірілуіне акимиет разылық бермеді. Русия пайтақтында бинден зияде инсан чықты. Навальныйны Тверской соқағында яхалап автозаққа отырттылар. Позорник!
Санкт-Петербург, веда, кардер, шеренде, кечта, ужбинге, яхан, инсан, сухахларга, чехап, адалет ли салявлар, ве, ачех, херахиплик, олмасана, истеда. Мне не важно, победит он или нет, я хочу, чтобы были выборы, и главное, чтобы всегда был выбор. А если кандидат допущен до выборов, если он прыгает в честных выборов, то это нормально, плохо, это не выборы, и когда уже заранее известно, кто победит, и все делается для того, чтобы был только конкретно один человек. Акция штракчелерна ЭВСУ Олгана схема Боунджа Яхалап автозакларга юкледелер. Питер ве Москва шерлерінде акциялар бирастынч кечті. Пайтақта акция штракчелері Путин ахында белі олған тюркіні де ерлады. Чоқсы инсанларыны Уфа шерінде яхаладылар. Бұл тахминен 350 инсан. Я пришел, как и все, потому что у нас отняли выборы, отняли право голоса. Бұндан да ғайры базар күні ақорчылайжылар қабаржылыққа қаршы фондының бинасында тінту варекетлеріні кечірді. Полис қадимлері Навайны Лайф адлы хабелер программасы язылған студия ве офисының қапыларыны бұчып кірділер. Студияның алы баржыларындан барысыны бомба қойғанында шекледілер. Как вас зовут, скажите? Я понимаю, есть угроза взрыва. Как вас зовут? Вы так и не показали удостоверение. Хорошо, удостоверение ваше покажете? Покажете удостоверение? Как к вам обращаться, скажите? Вот давайте здесь, скажите. Навальный на сорғудан сон ақшамға яқын еберіп, тезден махкемеге келмеге мечбур еттілер. Сәлевджеларының наразылығы акциядан сон яқылыған инсанларының чоқысыны еберділер. Оларға незбетен протоколда тізмеділер. Вероника Иващенко, Заман, АТР. Русия тарафдары олған Милош Земан Чехияда, Чехия президенті сайлауларында ғалип чықты екінші турда, у Европа тарафдары олған Иржи Драгышны еңді. Болі етіп, Земанны екінші кере сайладылар. Біріншілер сырасында оны Владимир Путин қайырлады. Бұве дегер вақиялар аққында Невбет Екелев қамызда тариф етілі. Милош Земанға әсілі башлы инсанлар көй ве уфақ шеерлерінің сәкенлері рей берді. Милош Земаны Русияге қаршы қол тұтқаны үшін ве асылында Қырым ижғалыны афу етіп, Русия Федерациясындан санкцияларыны ләғу етмеге талап етілуінден белі олды. Амма президент вазифесі Чехияда номиналь сайла. Оның үшін әршеге парламент қарар еті. Русия арбилерінің әрекетлері нәтижесінде Сирияда 5700 инсан елі ақолды. Бұны Бұйық Британияда бұлынған инсан ақлары бойынша Сирияның обсерваториясы білдіре. Аққорчылайжыларының мәліматларына көре сентябр айының 2015, ведекабр айы 2017 сенелері девамында Русия арбилері 800-ден зияде мұйым олған гражданлық объектлеріне қаршы ұжым еттілер. Бұл әрекетлер нәтижесінде 1,5 бала ве бинден зияде қадын елі қолды. Кремльде бұл рақамлар бойынша изат бермелер. Кабулада ИГИЛ зумрелешме арби академияның арби базасына ұжым етті. Ұжым нәтижесінде 11 арби елі қолды, 15 яраланды. Бір қачса девам еткен мақсус операция нәтижесінде 4 ұжымжы өлдірілді, бірыны ісе яқаладылар. Қатырлатамыз жұма ертесі күні Кабуланың үкімет мәлесінде машина патлады. Патлау нәтижесінде 100-ден зияде инсан елі қолды. Парижде су басуы. Сена өзенінде су 6 метраға қадар көтерілді. Күшлі яғмұрлар нәтижесінде өзен ташып, бекітілген ялы кенары су түбіне алды. Париж ве яқын вилаятлерінде 1,5 инсан тахлие етмеге қарар берілді. Шерде қысымнен машина юрушлары ясақ етілді. Эсас олған 7 демір йоллары чалышмай. Шерінің базы соқақлары өзенлерге чевірілді. Инсанлары се қиықларынен құланмаға мечбурлар. Синоптиклерінің білдіргені көре, суының севиесі авта девамында түшмес. Чүнкі шерде бұл күнлері күшлі яғмыр-яғмасы бекленілі. Вероника Иващенко, Заман, АТР. Кумуш Зафер, Қырым татары Февзи Мамутов Иранда кечірілген 2018 сенесінен Юнан Рома күреші ярышында екінші ерген айыл олды. Бірінші ерні қазақстанлы күрешчі алды. Чирек финалда есе Февзи Олимпия чемпионына еңді. Февзи Мамутов Қырымның ең муафақиетлі спортшыларындан бұрыдыр. О, ердайым бірінжілер сырасында кумыш медаліне есе екінші кере елді етті. Февзи Мамутов ақиярда олғанда күрешінен оғырашмаға башлаған еді. Ләкін ижғалден Киевге көчіп идманларына мында девам еттірмеге мечбур олды. У Украина Мудафан әзірлігі спорт клубында Украина забиты олып ант еткен еді.
только в атаке можно найти победу. Столько опыта, столько уверенности, столько положительных, ну, одни плюсы от этого турнира. И в том числе от поражения, я думаю, плюсы, чтобы куда-то не улетать высоко. Ахмеджит районнан улы Чохрах, Курганнай койнды яшаған Ибрагимов лар хорантасы ярдымға мұқтаж ратлық күнлері евлерінде янған чықты. Кімсе зарар көрмеді, лекен бұтынли евы янды, айлы епсіз барақсыз қалды. Оларны достылары өз янына алды. Көйдешілері ярдым етмек үшін пара топламаға башлады. Экранларда көстерілген эсап үзерінден мадди ярдым көстерменіз ве тапсилятлы мәлімат алманыз мүмкін. Буда қада нетиже программасы сонына келді. Епіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. Ведайма, Атырылы олына скорыш кенже.